Атырауда мектеп оқушылары робот-дрон құрастырып шығарды. Қызылқоға ауданының Сағыз орта мектебінде оқушылар заманауи технологиялар құрастырып, жақсы жетістіктерге жетіп үлгерген. Бұл дронның өзгешелігі мен ерекшелігі қандай? Жас өнертапқыштардың еңбегі туралы толығырақ тілші Анар Қанат тарқатады. STEM зертханасында бүгінде 5-11 сынып аралығында оқитын 30 оқушы білім алуда. Олардың құрастырған дрондары әдеттегіден ерекше. Ол әуеде ұшады, су бетінде жүзет және кадрлар түсірет. Дронның әуеде ұшу жылдамдығы секундына 1,5 метр. Бұл біздің жұмыс жасауға керек пластикымыз. Содан кейін біз осы 3D принтерімізге калибровка жасаймыз. Калибровка жасап болғаннан кейін осы біздің жаңа пластикымызды ерітуге қажет болатын, керек ететін градусымызды таңдап алып, осы принтерімізді жұмысқа жібереміз. Қазіргі уақытта біз осы мектебіміздің Зертханада 3D принтермен негізден жоғары сынып оқушылары жұмыс істейді екен. Арнайы бағдарлама жүктелген принтердің көмегімен бүгінде оқушылар телефон тіреуші, құмыралар, ерекше форматтағы абай кітабын, брелоктар, медальдер жасап шығарған. Тіпті аталмыш лабораторияда 3 түрлі функция атқаратын құлтемірлер құрастырылыпты. Әлемдік деңгейдегі өте дамыған лаборатория, бұнда ғылым бар, инженерия бар, технология бар, математика бар. Жүргізілетін әртүрлі технологияларға балдардың қызығушылығы өте жоғары. Айта кету керек, Сағыз орта мектебіндегі STEM лабораториясы 2020 жылдың қаңтар айынан бастап іске қосылған. Бұл ауыл мұғалімдерінің жеңісі мен жемісі дейді білім ордасының басшылығы. Себебі осы мектептің химия пәнінің мұғалімі Ақынта Бесембиева 2019 жылы республикалық ғылыми жобалар байқауында жеңімпаз атанып, жүлдеге осы зертхананы ұтып алған көрінеді. Анар Қанат, Ринат Фархат, Алматы телеарнасы.